Қазақстанда қанша шетел азаматы жұмыс істейді? Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі 2023 жылғы 1 мамырдағы жағдай бойынша жергілікті атқарушы органдардың рұқсатымен Қазақстан аумағында 15129 шетел азаматы еңбек ететінін мәлімдеді деп хабарлайды Егемен Қазақстан. Қазіргі уақытта Қазақстанда шетел жұмыс күшін пайдаланатын 1746 жұмыс беруші бар екен. Оларда 411,5 мыңнан астам Қазақстан азаматы жұмыс істейді. Бұл қызметкерлердің жалпы санының 96%. Экономикалық қызмет түрлері бойынша ең көп шетелдік азамат жұмыс істейтін сала құрылыс саласында 5317 адам, ауыл, орман және балық шаруашылығына 1572 шетелдік жұмысқа алынса, тау-кен өнеркәсібі және карьерлерді қазу ісіне 1500 жуық шетелдік жұмыс күші тартылыпты, деп хабарлайды Егемен Қазақстан. Басылымның жазуынша еңбек мигранттарының дені қытайлықтар екен. Бұл елден 3652 адам келген. Екінші орында Өзбекстан 1800-ден астам адам, Үндістаннан 1741 адам жұмысқа тартылса, 1534 түрік азаматы қазақ жерінде нәпақа тауып жүр. Португалия күн мен желдің күшін пайдалану бойынша өз рекордын жаңартты. Бүгінде бұл елдегі электр энергиясының 51% күн және жел секілді жаңартылатын қуат көздерінен алынады. Португалия мұндай жетістікке алғаш рет қол жеткізіп отыр, деп жазады Синьхуа. Былтыр осы елде орнатылған жаңа күн фотоэлектр қондырғылары күн қуатын өндіру қарқынын екі есе арттыруға мүмкіндік берді. Бүгінде энергияның осы түрін миллионға тарта португалдық отбасы пайдаланды. Ал 2025 жылы Еуропадағы ең үлкен күн фермасы дәл осы елде ашылады. Мұнымен шектелмеген португалдар енді желдің күшін пайдалану көрсеткішін еселеуді көздеп отыр. Елдегі жел турбиналары желісін көбейту арқылы 2030 жылға қарай желден қуат өндіруді екі есе ұлғайту жоспарланған. Еуропа елдерінің жаңартылатын энергияны пайдалануын көздеген Еуродақ 2030 жылға қарай парниктік газдардың шығарылуын 55%-ке дейін азайтуды жоспарлап отыр. Бұған қоса 2050 жылға қарай парниктік газдардың шығарылуы мүлдем тоқтатылады. Яғни осы қалдықтардың азаятыны соншалық, бұрынғыдай атмосферада жиналмай, табиғи түрде толығымен сіңірілетін болады. Массачусетс технологиялық институтының еншілес кәсіпорны жолдорбаға сыйып кететін жылжымалы операция бөлмесін жасап шығарды, деп жазады New Atlas. Мысалы, дамушы елдерде және табиғи апат кезінде хирургке тіпті далада операция жасауға тура келеді. Тығырықтан шығудың амалын іздеген ғалымдар Surgery Field жүйесін ойлап тапты. Шағын және портативті операциялық бөлмені санаулы минутта сырқаттың денесіне қоюға болады екен. Surgery Field жүйесі бір рет қолданылатын Surgery Bubble герметикалық пластик құтысы, электр күшімен ауа соратын сорғысы бар интеллектуалды басқару модулі және қайта қуатталатын литий-ионды батарея секілді үш бөліктен тұрады. Осы үш құрылғыны да бірнеше минутта жинап, бір дорбаға салып алуға болады екен. Мамандардың айтуынша, зарарсыздандырылған таза құты науқастың жарақат алған жеріне қойылады. Құтының жиегі сырқаттың терісіне жабыстырылып, мұқият бекітіледі. Осыдан кейін ағзаға модуль жалғанады. Ол екі модульді қосатын түтікше арқылы көпіршік ішіндегі ауа қысымын сақтап, ауаны арнайы сүзгі арқылы тазартып отырады. Операция кезінде хирург осы құтыны пайдаланады. Смартфонын суға түсіріп алған шенеунік бір көлдің суын сарқып тастады, деп жазады Индиан Экспресс. Жергілікті азық-түлік инспекторы Раджеш Вишвастың бұйрығымен Паралкот су қоймасындағы 2 миллион литр су 4 күн бойы сорылыпты. Смартфонын су астынан іздеп шарқырған шенеунік осындай пәрмен берген. Мен су шаруашылығы департаментінің бөлім басшысына телефон шалып, одан су соруға ауызша рұқсатын алдым. Сейсенбі күні кешкісін 7500 рупиге дизельдік сорғы жалдадым. Екі күнде резервуардан 3 футтай су сорылды. Шенеунік бұл сөзін растау үшін бейне үндеуде түсіріпті. Бірақ Вишвастың бұл сөзін басшысы растамады. Осылайша қызмет бабын асыра пайдаланған пысық жігіт жұмысынан қуылды. Басшысының айтуынша, Вишвас аптап ыстыққа қарамастан суды көп мөлшерде ысырап қылды.